Шынар мен Дәулет ауылдағы орта мектепте қатар оқыған. Екеуі бала күннен-ақ бір-бірін жақын тартып, достықтары жылдар өте махаббатқа ұласқан еді. Бірақ олардың махаббаты айналадағы адамдарға оңай қабылдана қоймады. Әсіресе Шынардың ата-анасы мен Дәулеттің отбасы бұл жұптың ерте үйленуіне қарсы болды. «Қызым, сен әлі жассың, өмірді көрмедің, оқуыңды жалғастыр, өзіңді тап» деп анасы жиі айтатын. Дәулет те жас, ертең өмірдің қиындығын көтере ала ма, екеуіңді не күтіп тұр білмейсіңдер ғой деп әкесі қосыла күмән келтіретін. Бірақ Шынардың жүрегі басқаша сезетін. Дәулетке деген сенімі мықты еді. Ол болашақта қандай қиындық болса да бірге еңсереміз деп үміттенді. Дәулет те дәл осылай ойлайтын. Бір күні екеуі ауылдың сыртындағы өзен жағасына барып ұзақ сөйлесті. «Шынар, бізге бәрі қарсы, бірақ мен сенсіз өмір сүре алмаймын», деді Дәулет, қолын оның алақанына қойып. «Мен де сенімен біргемін, Дәулет, бірақ қалай болар екен, бәрін жеңе аламыз ба?» деді Шынар көздеріне жас толып. «Біз біргеміз, кім не десе де сені тастамаймын». Екеуі ақыры шешім қабылдап, ата-аналарына өздерінің үйленетінін мәлімдеді. Қанша қарсылық болса да олар райынан қайтпады. 18 жасында олар шағын ғана үйлену тойын жасап, өз армандарын жүзеге асырды. Алғашқы жылдары оңай болмады. Қарапайым өмір, тұрмыстық қиындықтар, ата-аналарының реніштері. Дәулеттің әке-шешесі «Не оқуларың жоқ, не жұмыстарың жоқ, қолдарыңа 100 000 беремін, қалаға кетіңдер, өз күндеріңді өздерің көріңдер, бір жерлерің қышып ерте үйленген өздеріңнен көріңдер» деп бұл екеуін үйден қуып шықты. Үйден қуылған жас жұбайлар қалаға көшіп, шағын ғана ескі пәтерді жалға алды. Бөтен жерде, бөтен қалада өмір бастау оңай болмады. Екеуі бірге құшақтасып жылап отырды. «Шынар, жыламашы» деп Дәулет әйелінің көз жасын сүртті. «Біз әлі мықты отбасы боламыз, үйімізде болады, бәрі жақсы болады. Қалай ғана бәрі оңалады» деп Шынар көз жасын тия алмай. «Бізде ештеңе жоқ қой, Дәулет. Бәрі бізге байланысты, сенім керек. Біз екеуміз бәріне қол жеткіземіз, көресің әлі», деді Дәулет оның алақанын қатты ұстап. Сол түннен кейін екеуі өз-өздеріне серт берді. «Ешқашан берілмейміз» деп. Олар күндіз-түні еңбек етті. Бірде кафеде даяшы болып, бірде құрылыс алаңында жұмыс істеп, кейінірек зауыттағы вахтаға тұрды. Жастықтың күшімен алға қойған мақсат оларды тоқтатқан жоқ. Арадан 5 жыл өтті. Сол жылдары екеуі жұмыс істеп, тапқан ақшаларын жинап, бір-біріне тірек болумен күн кешті. Бір күні Дәулет қуанышты хабармен үйге келді. «Шынар, біз бүгіннен бастап өз үйіміздің иесіміз» деді ол жарқырап. «Рас па?» деп Шынар оның бетіне сенімсіздікпен қарады. «Иә, міне құжаттар». Дәулет қолындағы қағаздарды көрсетті. Бұл шағын, бірақ жайлы үй еді. Бұрын орыс кемпір тұрған. Терезе жақтаулары ескіріп кеткен, бірақ бөлмелері кең пәтерді сатып алды. Екеуі оны өз қолдарымен әрледі, қабырғаларын сырлап, жаңа өмірдің баспалдағына қадам басты. Сол түні екеуі жылаған жоқ, бірақ бақытты көз жасына толы күлімсіреумен кешке дейін бір-біріне қарады. Қарапайым пәтер, қарапайым жиһаз, бірақ бұл олардың еңбегі мен сенімінің жемісі еді. Енді олар өз үйлерінің табалдырығын аттады. Көршілердің көбінде орыстар екен. Қазақтарды бар, бірақ көбі жұмыста. Ешқандай көршімен оңды араласа алмадық. Тек Надя есімді 40 жастағы әйелмен кездейсоқ танысып, жаңа көршімін деп өзімді таныстырдым. Әлгі Надя өзінше қасында үнемі үлкен иті болды. Ол итін киіндіріп қояды. Жалғыз басты екені көрініп тұр. Надя мен біздің пәтер қатар орналасқан. Бір үйді ремонттап тыныштық жайлаған күніміз болды. Қызық енді басталды. Бұрын байқамаппыз. Надяның үйіне түнге қарай біртүрлі дабыс шығады.
Күйеуіміз екеуміз әлсін-әлсін тыңдаймыз. Сонда «Миша, быстрее, еще больше» деген дауысы естіліп, өзі ыңырсып жатады. Басында бұл дыбыстарға күліп, кейін нерв шыдамайтын болды. Әрден түнде қатты дыбыс шығармауларын айтқанда, Надя: «Я знаю, какой звук я издаю ночью. Если тебе это не нравится, отойди». Ашуым келді. Ол ұрыспен ұрыссам да, онда сана жоқ. Үнемі жағымсыз дауыс. Біз оны еркекпен болып жүр екен десек, Надя өзі асырап баққан итімен болып жүр. Итінің аты Миша. О тоба, мына заман әбден азып барады. Бір күні ол албасты балконда ыңырсып жатқанын естідік. Күйеуім қарады да әбден күлді. Сонан мен де қызығым не болды деп қарасам, не күлерімді, не ашуланарымды білмей, азған албасты еркек құрып қалыпты ма деп ұрса беріппін. Надяның қолында жаман су құйылған бокал, екі жағын ашып алған. Миша итіне жасатып жатыр. Одан соң ана ит тілі салақтап, арғы жағын салып селкілдетіп жатыр. Ол албасты итмен болып жатқанын ертеңіне есігін қағып бетіне айттым. Егер тағы ыңырсып жатқанын көрсем, телефонға түсіріп желіге саламын деп қорқытып қойдым. Әйтпесе нем бар, маған десе мысықпен болсын. Сол күннен соң ол албасты даусын шығармайтын болды. Күйеуім маған ит асырайық, мен жоқта басқа еркекті іздемейсің деп прикол ұстап жүр. Құрсын деп мен жынданамын. Осындай азғындар көбейіп жатыр. Бұндайларға сот болса ғой, кәдімгі азғындар.